Саламатсыздар ма, құрметті оқырмандар. Кітап білім бұлағы, білім өмір шырағы. Әрине, бүгін кітапхана ТВ жобасының кезекті шығарылымы. Бүгінгі бізде қонақта жерлесіміз, Жамбыл облысы, Талас ауданы Ақкөл ауылының тумасы. Сонымен қатар 2022 жылы Қазақстан Республикасы президентінің Тоқаев тағайындаған тәуелсіздік ұрпақтары грантының медиа бағыты бойынша жеңімпазы Әбуәлі Мұхтарәлі Мұратұлы бізде қонақта. Олай болса, сізге бірінші сөз кезегін өзіңізге берсем. Бүгінде біздің кітапханаға келіп, арнайы осындай нүктелі бедерлі қаріпте Брайль кітаптарын әкеліп тұсаукесерін жасап жатсыз. Дәрігер реинкарнациясы. Жалпы бұл жолға қалай келдіңіз? Қандай қызығушылық туындады ма, жоқ, әлде анадан, әкеден дарыған талант па бұл? Бұл негізі өзі кітаптың тақырыбы айтып тұрғандай, дәрігер реинкарнациясы. Негізі реинкарнация не сөзі, ол өмірге қайта келу деген мағынаны білдіреді. Яғни бұл жобаның негізі осы ерекше жасөспірімдерді мотивациялық жанрдағы кітап жазып шығарғым келді. Және де бұл олардың өмірге деген көзқарастарын сәлде болсын өзгертуге септігін тигізеді деген оймен жаздым. Бұл толықтай қазақ тілінде, себебі мен ерекше жасөспірімдердің қазақи ойлауға дәріптегім келді. Ең бастысы бұл біздің қаламыздағы, біздің республикамыздағы ең алғашқы Брайль қарпіндегі комикс жанрындағы кітап болып табылады. Және алғашқы бірден бір таптырмас кітап дейсіз ғой. Енді кішкене сұрақтан ауытқысам, жалпы бала кезіңізден бүгінге дейін бір осы кітап оқып, қызығушылық көп болды ма сізде? Қаншалықты жиі оқитын едіңіз кітапты? Өте жақсы көремін. Өте жақсы көремін. Өзімнің кішігірім кітапханам бар. 40 шақты кітабым бар. Ең сүйікті жазушыларымның бірі ол немістің Ремарк деген бар. Сол кісінің 8 кітабын рахаттан оққанмын. Керемет, бұндай кітапқа қызығушылық танытып. Енді жалпы былай қарап отырсам, өмірбаяныңызға физика, математика бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебінің түлегісіз. Сонда мамандық физика, математика жағында ма сізде? Қалай ауытқыдыңыз? Сол жақтағы мамандыққа қарай бетбұрыс жасайсыз ба алдағы уақытта? Жоқ, осы бір алдағы уақытта тек осы жобамен зағиптардың қажеттілігіне орай бірнеше кітап шығару жоспарда бар ма? Негізі қазіргі таңда қоғамда бір ғана бағытта жетістікке жету, ол қалай айтсам болады, ол жалпы айтып жатырсыз, дәуір технологиясының өркендеп тұрған заманы, бір ғана жетістікке жету, ол деген дамый алмаймыз. Сіз жан-жақты жетістікке жетем деп отырсыз ғой. Сол дұрыс. Қатар аласыз дегенмен. Бұл мамандықты да, мына жобаны да. Сонымен қатар әңгімеңізде байқап қалдым, бағана мынау кеме жүргізу. Сондай салада жұмыс істеп жатыр екенсіз. Бұл сіздің уже 3-ші бағытыңыз. Бұл жақта қалай келдіңіз? Кеме жасау, ол да бір қызығушылықтан туындады ма? Сондай бір 7 қырлы жігіт екенсіз, былай қарап тұрсам. Мен өзім 2020 жылы Қазақстан теңіз академиясының теңіз техникасы және технологиясы мамандығының түлегімін. Мен өзім біраз мемлекеттерде практикада болып келгенмін. Және де сол мемлекеттерде көрген нәрселерімді осы біздің Қазақстанға енгізгім келеді. Сол арқылы біздің қоғамның көзқарасын саналы қоғам кәдімгідей қалыптастырғым келеді. Бұрысын кішкене өзгерткіңіз келеді. Сонымен қатар мынау Әулиеата жастары волонтерлық штабында болған екенсіз. Пандемия науқанында.
Ал бүгінгі таңда волонтерлар қатарында барсыз ба әлде? Бармын, иә. Біз біргеміз жалпыұлттық волонтерлік желісінің 7 бағыты не бойынша біргеміз білім, біргеміз қамқор, біргеміз саулық бағыттары не бойынша біздің Жамбыл облысы бойынша волонтерімін. Әр бағыт не бойынша әр жыл сайын бір 4-5 проекттен жасап отырамын. Өте керемет. Жалпы алғанда мынау Брайль қарпіндегі кітаптар деп жатырмыз ғой. Біз өзіміз арнайы кітапхана болғандықтан осыны шығару барысында жүреміз. Өте бір күрделі этаптардан тұрады. Жалпы оңай шаруа емес. Сізге осы кітаптарды шығаруда қандай да бір қиындық туындады ма? Мен негізіне өзім манхва жанрындағы комикстарға өте қатты қызғамын. 100-ге жуығын барлығын оқып шыққанмын. Сол мәдениетті біздің қоғамға енгізу мақсатында мен осы Брайль қарпіндегі біздің қазақ тілді таңғажайып жанрдағы кітапты жазып шығарғым келді. Керемет. Жалпы бүгінгі таңда алып қарасақ, кішкене сұрақта мынау әке мен бала арасындағы қарым-қатынасқа қойсам сізге. Бүгінгі таңда көптеген әкелер өздерінің ұлдарының белгілі бір бизнеске кеткенін қалап жатады. Дегенімен де қазіргі қоғамда қаржылық, сауаттылық деп жатамыз ғой. Ал сізді осындай бір бағытта, осындай бір зағиптардың кішкене қажеттілігіне орай, осындай кітап шығаруда әкеңіз қаншалықты қолдайды? Осы бағытыңызды қолдай ма, жоқ әлде алдағы уақытта бір бизнестік салаларға кеткеніңізді қалай ма? Менің әкем мені 100% қолдайды. Мен қандай бастаймын, ол үнемі қасымда, маған кеңестерін айтады, ақылдарын айтады. Және де менің әкемнің бір жақсы жері, жастардың талабын понимайды. Сізді әрқашан қолдайды, сізге демеу береді, әрқашан қасыңызда. Содан басқа, тағы да әкеңізден басқа сізге осындай қолдау көрсетіп жүрген жандар бар ма? Бар. Облыстық жастар ресурстық орталығының директоры Әбдуалиева Райлым ханым. Ол кісі кез келген жобаңды алып келсең барынша қолдауға тырысады. Жастар рухының қазіргі төрағасы Уәлихан мырза да тоже қолдап, сол кісілердің атынан мен биыл жылдың әлеуметтік жобасы бағытындағы жеңімпазы болып табыламын. Бұл да сол кісілердің барынша қолдауының арқасында деп ойлаймын. Енді бүгінгі алып жатқан бастамаңыз, кітабыңыз міне дәрігер реинкарнациясы деп аталып отыр. Осы тақырыпты алуыңызға не бастама болды? Не түрткі болды? Бағана айтып кеткендей, негізі реинкарнация ол өмірге қайта келу, қайта туылу деген мағынаны білдіреді. Яғни бұл кітапты оқыған кезде ерекше оқырмандар өмірдің кез келген қиындығына қарамай, барлығына төтеп берген жағдайда ғана тек қана биік шыңдардан бағындыратынын көрсеткім келді. Бұл негізі кітап жалпы өмірі тек қана сәтсіздікке толы бір дәрігер жайлы. Бұл дәрігердің алғашқы бөлімде жасы 40-та болады, бірақ біраз қиындықтарға байланысты, енді қатты айтпай-ақ қойын, бірақ таңғажайып күшке байланысты 20 жыл кейінге қайтаттағын өзінің осы екіншіні өмірін жасөспірім кезінен қайтып бастайды. Енді алдағы уақытта осы Брайль қарпіндегі кітапты кейін қандай тақырыпта шығарғыңыз келеді? Тағы да оқырмандарға сүйіншілей кетейік. Қазіргі менің қызығып жүрген салам ол тифлокомментирование деген бағыт бар екен. Менне соны осы соңғы 5 айма 6 ай болып қалды, кәдімгідей зерттеп жүрмін. Ресей мемлекетінің бір регионында басталған екенше,
сол зағип жандарға театрды барынша қолжетімді қылу, яғни сол қойылымның лайф бағыты барысында осындай арнайы микрофондармен и потом наушниктарды пайдалану арқылы сол кейіпкерлерді, потом олардың қимылдарын барлығын өте жеңіл прям тілмен көрерменге короче жеткізу болып табылады. Мен сол бағытты жалғыз театр ғана емес, сонымен қоса қазақша мультфильмдер не бар ғой, сол бағытты да осы ерекше жастарға, біздің бүлдіршіндерге барынша қолжетімді қылғым келеді. Керемет. Алдағы жоспарыңыз, үлкен жоспарыңызбен бөлісіп отырсыз. Біз сізді әрқашан қолдаймыз. Бүгінгі таңда әрине зағип жандардың қажеттілігіне орай көп дүниелер керек негізі. Бұл бастамалар үлкен бір сауапты іс болайын деп тұр негізі. Енді сіз өзіңіз бүгінгі жас буын ретінде сізге бір сұрақ қойсам деп отырмын. Бүгінгі таңда осы дәуір технологиясы өркендеп тұр. Көбінесе кітаптар өзіңіз білетіндей интернетте кәдімгі аудио нұсқалары бар. Ал жастарымыз аудио құлаққап, наушник деп жатамыз ғой. Сонымен тыңдайды, дегенмен де кітаптың парақтап, осылай бетін сапырып оқыған ол бір бөлек қой. Сіз қайсысын көбірек қолдайсыз? Наушникпен тыңдаған кітап миға көп қонады ма? Жоқ, мынау көзбен көріп, бетін сапырып оқыған кітап көбірек қолайлы ма? Мен өзім кітапты оқығанды қолдаймын. Бұның негізгі себептерінің бірі, сен кітапты қолыңа алғанда сол кітапқа барынша берілесің ше, әрбір кейіпкерге берілесің, и болып жатқан оқиғаға да беріліп кіріп кетесің. Мен бағана айтқандай, мысалы немістің сол Ремарк деген атақты жазушысының кеше ғана Ночь в Лиссабоне деген тамамдадым. Сондай кітаптарды оқыған кезде сен жазушының өзінің не айтқысы келгендігін сезінесің. Соны сезінесің. Әрине, мынау кітапты бетін ашып, көзбен көріп оқығаннан кейін ол әрі мида көп сақталады дейсіз ғой. Әрі сезінесің. Ал мынау енді әркімнің талғамға таласы жоқ дейміз ғой. Әрине, бүгінгі сіз сияқты осындай қазақ жастары көп болсын дейміз. Осындай әлеуметтік жоба, мүмкіндігі шектеулі жандардың қажеттілігіне орай бірнеше жобаларды қолға алып жатыр екенсіз. Оның тек ісіңіз алға баса берсін дейміз. Сізге көп деген осындай қасыңызда қолдаушыларыңыз көбейе берсін. Тек әрине біз сізді қолдаймыз. Үлкен шабыт, үлкен табыстар тілейміз. Арнайы уақытыңызды бөліп, осы сұхбатқа өзіңіздің ой пікіріңізбен бөліскеніңізге алғысымызды білдіреміз. Ал құрметті оқырмандар, біздің осы сұхбатымыз тәмамдады. Мұхтар Әлінің «Дәрігер реинкарнациясы» атты 10 бөлімнен тұратын кітабын қызықтырса, сіздерді біздің кітапхананың есігі әрдайым сіздер үшін ашық. Бірге оқиық. Сіздер үшін жасалған осындай бір құнды дүниенің оқырманы көп болсын дегіміз келеді. Келесі кездескенше сау саламатта болыңыздар.